Ал Семей қаласында қазақ күресінен жас сарбаз барысы атты республикалық турнир өтті. Балуандар бақ сынаған спорттық сайыс 7 мамыр отан қорғаушылар мерекесіне орай ұйымдастырылды. Турнирге келгендер алдымен шаһардағы Абай ескерткішіне барып гүл шоқтарын қойып, ақын рухына тағзым етті. Тұңғыш рет ұйымдастырылып отырған жас сарбаз барысы турниріне еліміздің 13 облысынан келген 26 палуан қатысты. Солардың қатарында Нұрлан Талғатұлы да бар. Ол мұндай сайысқа алғаш рет келіп отыр. Өзіне сенімді, бірнеше ай бойы дайындалған. Осы жас сарбаз жарысына 2 ай болды дайындалғаныма, нашар дайындалған жоқпын. Республика бойында түкпір-түкпірінен келіп отыр палуандар. Енді қарсыластарымыз сәттік, өзіме жеңісім. Көлемге шыққан арпалуан өзінің женске деген құлшынысын көрсетті. Араларында осалы жоқ. Имдастырушылар дәл осындай шаралар әскери патриоттық тәрбиеге жаңа серпін береді дейді. Бұл шара жастардың бойындағы әскери патриоттық тәрбиені сындыру, отанға деген сүйіспеншілікті арттыру және де еліміздің кем байтақ жерлерін, көркем жерлерін бірін көрсету мақсатында өткізіліп жатыр. Турнир қорытындысы бойынша жеңімпаздар алтын, күміс, қола белбеулер мен қаржылай сыйақы сертификаттарын иеленді. Сондай-ақ арнайы үздік техника және жеңіске ұмтылысы номинациялары бойынша ақшалай сыйақы да берілді. Динара Ерболқызы, Жібек жолы, Абай облысы, Семей.